болды бізде лабораториялық сабақ номері 9. Лабораториялық жұмыстың тақырыбы ол ЦИСКА құрылғыларына RIP протокол арқылы динамикалық бағыттаушыларды орнату болып табылады. Лабораториялық жұмыстың мақсаты ол бірінші R1, R2, R3 құрылғыларын RIP протоколы арқылы динамикалық бағыттаушыларды орнату, PS1, PS2, PS3 және соңғы құрылғылардың өзара әрекеттесу мүмкіндігін қамтамасыз ету командалар көмегімен. Жұмыс жоспары ол бізде біріншісі пакет трейсер бағдарламасы арқылы төменде көрсетілген желі топологиясын құру, екінші R1, R2, R3 құрылғыларының бастапқы конфигурацияларын жасау болып табылады. Бізде лабораториялық жұмыс 8 қадамнан тұрады. Бірінші қадам ол көрсетілген желі топологиясын құрасыздар. Бұл жерде маршрутизатор 3 маршрутизатор орнатасыздар және PS құрылғыларының 3 орнатасыздар. Екінші қадам желілік адрестер кестесі көрсетілген. Бұл жерде бірінші құрылғылар, интерфейстер, IP мекен-жайлар, маскалар, шлюздер бәрі берілген. Үшінші қадам CLI эмулятор жолын ашамыз, Access режиміне өтеміз. Маршрутизатор конфигурациясы режиміне өтесіздер, DNS-ті өшіресіздер, маршрутизатордың атын диаграммада құрылған атауларына сәйкес ауыстыруларыңыз қажет болады. Және де интерфейс схемасын сәйкес конфигурациялаймыз. Төртінші қадам командалар көмегімен құрылғылардың бастапқы конфигурациясын дұрыстығын тексеріп шығамыз. Бұл жерде бірінші show IP интерфейс birth командасын қолдана отырып тексереміз. Интерфейстегі мекен-жайлар дұрыстығының конфигурацияланғанын және интерфейстердің физикалық және арна деңгейлерін дұрыс жұмыс істейтінін тексеріп шығамыз. Екінші show IP route командасын пайдалану арқылы әр маршрутизаторға қосылған барлық желілерді көретініне көз жеткіземіз. Бесінші қадамда соңғы құрылғылардың желілік интерфейстерін PS1, PS2, PS3 желілерінің адрестік схемасының сәйкес конфигурациялайсыздар. Алтыншы қадамда R1, R2, R3 маршрутизаторларында RIP протоколын орнату. Бұл жерде бірінші қадам маршрутизатор протоколын конфигурация режиміне өтесіздер. Екінші маршрутизаторлардың арасында ақпарат алмасу қатынасын бағыттау протоколы мен интерфейс арқылы берілетін желілерді анықтайсыздар. Бұл жерде роутердің конфигурациясына өткеннен кейін желі адрестерін жазасыздар. Ол бір схемада көрсетілгенде R1 үшін 192.168.1.0, R2 үшін 192.168.2.0, R3 192.168.3.0. Жетінші қадамда RIP хаттамаларын дұрыстығын тексеру. Егер бағыттау протоколы дұрыс конфигурацияланған болса, әр маршрутизатор әр желіге баратын жолды білу керек. Бұл фактіні анықтау үшін бізге show IP route командасын қолдана отырып тексере аламыз. Мысал ретінде көрсетілген. Одан кейін төмендегі суретке қарайтын болсаңыздар, бұл жерде алдыңғы енгізілген адрестерді көре аламыз. Және де R1, R2 және R3 маршрутизаторларының желілері үшін жазбалары болу керек. Бұл жерде адрестер толық берілген. 8-ші қадамда құрылғылардың конфигурациясын сақтайсыздар. Барлық сабақ түсінікті болса, қадамдар түсінікті болса, барлықтарыңызға сәттілік. Орындап болғаннан кейін универ жүйесіне дистанциялық курсқа саласыздар. Барлықтарыңыз кесте бойынша салып, сағат кешкі 11-ге дейін сала аласыздар.